Ал Францияда қала әкімдігі мен коммуналдық қызметтер мекемесі көшедегі құдықтардың қақпақтары ұрланбас үшін арнайы әдіс ойлап тауыпты. Олар кәріз шұңқырларының қақпақтарын бағасы әлдеқайда төмен, құны жоқ бетоннан жасауға дағдыланып алған. Жалпы соңғы рет бұл елде қақпақтарды ұрлау фактісі былтырғы жылы Нормандияда тіркелді. Бір түннің ішінде 29 қақпақ қолды болып, ұрылар олардың әрқайсысын қара базарда 100 еуроға өткізген. Қаскөйлер дереу ұсталып, қоғамдық жұмыстарға жегіліп, 500 еуро өтемақы төлеуге міндеттеледі. Ал осыдан жарты жыл бұрын Парижде ашық кәріз құдығына ер адам түсіп кетіп, ауыр жарақат алды. Мұндай келеңсіздіктер қайталанбау үшін жергілікті билік олардың ішін тормен қаптауды ұйғарыпты.